Сәлем, достар! Бүгін сіздермен тауықтың төс етінен өте дәмді запеканка дайындайтын боламыз. Алдымен тауықтың төс еттерін жақсылап жіңішкелеп турап алатын боламыз. Кейін балғаның көмегімен жұқа етіп ұрғылаймыз. Кейін үстіне тұз, бұрыш, паприка, чеснок секілді қалаған бұрыштарыңызбен жақсылап араластыратын боламыз. Кейін пешке салатын формаларымызды фольгамен орап, төс еттерімізді бір слой етіп жайып шығамыз. Кейін үстіне сырный майонез, үстіне аздаған жуамызды саламыз. Кейін шампиньонымызды салып, үстіне аз мөлшерде тұз және паприка себетін боламыз. Кейін үстіне помидорымызды жайып, пеште 30